Жаңалықтарда спорт ақпаратымен қорытындылаймыз. 21-22 маусым күні Татарстан Республикасының астанасы Қазан қаласында өткен ат үстіндегі күрестен әлем чемпионаты аяқталды. Аударыспаққа әлемнің 6 елінен 8 құрама команда қатысты. Моңғолия, Татарстан, Өзбекстан, Ресей, Қырғызстан, Башқұртстан, Түркменстан мен Қазақстаннан барлығы 45-ке жуық спортшы өзара бақ сынады. Олардың арасында Түркістан облысының мақтанышы 80 келіде топ жарған Дарын Өткелбай да бар. Әлем чемпионын Шымкент теміржол вокзалынан зор қошеметпен қарсы алды. Дарын спортшылар әулетінде дүниеге келген, оның әкесі даңқты шабандоз Ақылбай Мәңкеев. Әкесі ұлын жас кезінде көкпар спортына баулып, шабандоз етіп шығарғысы келген. Алайда Дарынның ынтасы аударыспақ спортына ауып, бүгінде бірнеше дүркін ел чемпионымен қатар әлемдік додаларда топ жарып жүр. 14-15 жасынан бастап қатысқан аударыспаққа. Құдай қаласа, әйтеуір қазір жасөспірімдер арасында 5-6 рет Қазақстан чемпионы болып, жастар арасында болып жатыр. Осы ересектермен қосқанда 10-11 рет чемпион болып қойды ғой біз Қазақстанда. Енді былтырда осы Қырғызстанда өткен ат үстіндегі жаңағы күрестен әлем чемпионы болып қойды. Енді бұл жолы да әйтеуір Аллах сәтін салып чемпион болып қойып жатыр ғой. Жарыс өте мықты дәрежеде өтті, қарсыластар өте мықты. Басты қарсыласым Ресей қарсыласы болды. Ақтық сықында шықты, финалда шықтық, қолмен кездесіп. Барлығы мықты дайындықпен келген. Онда аттардың бәрі тең дәрежеде, қалуандардың бәрі жайдақ болғаннан кейін тең дәрежеде күресті. Жарыс өте мықты дәрежеде өтті. 8 құраманың арасынан топ жарған Қазақстан командалық есеп бойынша 1-ші орын дейленді, 2-ші орын Қырғызстан, 3-ші орын Татарстанның ұлттық құрамасынан бұйырды. 60 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен Азамат Серғазин, 80 келіде Дарын Өткелбай, 90 келі салмақ дәрежесі бойынша Алтай Сүйебаев, 100 келіден жоғары салмақта Арман Сағымбаев қарсылас шақ келтірмей алтыннан алқа тақты. Ал 70 келіде бақ сынаған Шыңғысхан Ержанов қола жүлде иеленсе, 100 келіде күрескен Төлебек Қайыржановқа күміс жүлде бұйырды.